Бұл қара құрдымның тарихтағы тұңғыш кескіні. Оны оқиғалар көкжиегі телескопы командасы 2019 жылы 10 сәуірде жариялады. Суреттен М87 галактикасының ортасындағы супермассивті қара құрдымды айналған плазма көрінеді. Жарқырағанда плазма бізге қарай қозғалатын облыс, өйткені жарық жылдамдығындай дерлік жылдамдықпен қозғалған плазма бізге жақындағанда жарқырақ, ал қашықтағанда күңгірттеу болып көрінеді. Бұл релятивистік немесе доплерлік күшею дейтін құбылыс. Ғалымдар суретке қарап плазманың сағат тілі бойынша 2 тәулікте бір айналым жасайтынын ұқты. Қара құрдымды бақылау үшін толқын ұзындығы 1,13 мм электромагниттік толқындар, радио толқындар қолданылды. Бұл диапазонның таңдалған себебі ол аккрециялық диск пен жұлдызаралық тозаңды басып өтіп, оқиғалар көкжиегі маңындағы көріністі толық жеткізуге қабілетті. М87-дегі супермассивті қара құрдым өте белсенді. Яғни ол өзінің ыстық аккрециялық дискі материясын өте көп мөлшерде тоқтаусыз жұтуда. Және асты үстіне жіңішке коллимациялық ағыстар шапшытады. Көк түспен көрсетілген бұл джеттерді төтенше күшті магнит өрісі туғызған деп есептеледі. Джеттер кемінде 5000 жарық жылына созылып жатыр. Және оның бірі тура бізге бағытталған сияқты. Хаббл телескоп алған мына суреттен бізге бағытталған ағысты көріп, қарама-қарсысын көрмейтінімізде доплерлік күшеюмен байланысты. Ағыс тура бізге дерлік бағытталғандықтан, аккрециялық дискке перпендикуляр бағыттан қарап тұрмыз деп ойлаймын. Ал басқа ракурстардан не көрер едік? Қара құрдым маңындағы кеңістік уақыттың қисаю арқасында аккрециялық дисктің қара құрдымның ар жағындағы бөліктерінде көре аламыз. Олар көлеңкенің асты мен үстінен бақыланады. Шынымды айтсам, мұндай кереметтен көз айыру қиын. Қазір ең көп қойылатын сұрақ: кескін неге сонша бұлдыр? Жауап оңай, ол өте кішкентай. Дұрыс түсініңіз, бұл өте алып супермассивті қара құрдым. Оның осы сурет бойынша есептелген массасы 6,5 миллиард күн массасындай. Ал көлеңкесінің үлкендігі күн жүйесіндей дерлік. Бірақ ол бізден 53,5 миллион жарық жылы қашықтықта болғандықтан, көрінетін өлшемі 40 бұрыштық микросекунд. Ол аспанымыздың осынша ғана бөлігін алып тұр. Оның қанша екенін түсіну үшін бүкіл аспанды 180 градусқа бөлейік. Әр градусты 60 бұрыштық минутқа, ал әр минутты 60 бұрыштық секундқа бөлейік. Әр секундты 100-ге, сосын тағы 100-ге, және тағы да 100-ге бөлсек, қара құрдым көлеңкесінің өлшемін 40 бұрыштық микросекундта аламыз. Ол техниканың мүмкіндігінің шегі. Мұндай ажыратымның өзі үшін дифракциялық шек заңына сәйкес жердің үлкендігіндей телескоп қажет. Оны жасау қиындау, сондықтан ғалымдар планетаның әр түкпіріндегі 8 телескопты қолданды. Олар бір мезгілде М87-ні бақылап, жер айналғанда іс жүзінде жер шарындай телескоп құрғандай болды. Ғалымдар М87-мен қатар біздің галактиканың орталығындағы супермассивті қара құрдымды, мерген А жұлдызшаны да бақылады. Бұл қара құрдымның суреті жарияланған жоқ, бірақ ол мұна симуляциядағыдай болуы мүмкін. Ол әлдеқайда жақын, небәрі 26.000 жарық жылында, бірақ массасы да әлдеқайда аз, 4 миллион күн массасындай. Және оның белсенділігі де төмен, материяны анда-санда бір жұтады, ал оны қоршаған диск тез, 4-30 минутта бір айналады. Сондықтан біздің қара құрдымның кескіні мұншалықты айқын болып шықпас. М87-нің суретінен қара құрдымға тән негізгі ерекшеліктер анық көрінеді. Бұл қара құрдымдар бар екенін күмәнсіз қуаттайды. 100 жыл бұрын жарияланған жалпы салыстырмалық теориясы техникалық мүмкіндіктің шегінде тағы да көрнекі дәлелденді. Мұндай сәттерде мен ғалымдардың табандылығына тәнті боламын. Бұл 200 адам алдарына орындалмайтын дерлік мақсат қойды, және ақыры оған қол жеткізді.
Мен команданың әрбір мүшесін осы ғажап жаңалықпен құттықтағым келеді. Олардың жұмыстарына сілтемелер видеоның сипаттамасында.